Шәмшіғалдаяқ батындағы мәдениет сарайында асыл әже байқауы өтті. 60 жастан асқан он әже немерелерімен бірге қатысып, үш кезең бойынша бақ сынады. Олардың алды ұл қыз өсіріп, немере шөбере көріп отырған жандар. Жасы келгеніне қарамастан өздерін таныстырған байқау қатысушылары екінші кезеңде ертегілер айтып, батырлар жырынан үзінді келтірді. Ән айтып, құрақ тігіп, ұлттық тағамдарды дайындау секілді өнерлерін ортаға салды. Отбасындағы қарым-қатынасты нығайтып, үлгі өнеге ете білді. Өзіміздің шама шатымызды дайындалдық. Бізге алғашқы болғаннан кейін шамалы таңсықтауда, қысықтауда болып тұрды. Бізді ұйымдастыру өте жақсы, халық осындай дәстүрлер арқылы өзінің білгенін кейінгі ұрпаққа әжелеріміз қалдырады деп ойлаймын. Әйел ана ертегісін алып келдік. Бұндағы жаңағы әйел затына, аналардың үлгі өнегесіне, бұрынғы ата-бабаларымыздан келатқан салт дәстүрлері, олардың парасаттылығы, ақылылығын бағыштау болды, көрсету болды. Осындай дәстүр жалғасын таба берсе, біздің еліміздің ұрпақтары мәдениетті, әдебиетті бақытты болатынына сенімдіміз. Немерелерді әжелеріне қолдау білдіріп, ән айтып, билеп, байқау көркін қыздыра түсті. Ал салтанат Атабек бастаған қазылар алқасы үміткерлерді өнеріне, сахна мәдениеті мен киім үлгісіне сай бағалады. Басты мақсат мұндай байқау арқылы халық ертегілері мен даналығын өскелең ұрпаққа ұғындыру. Осы бағытта атқарылып жатқан жұмыстар да аз емес. Бұған дейін де ұйымдастырушылар тарапынан дәл осындай байқаулар өзге тақырыптар бойынша өткізіліпті. Тыңда балам ертегі, ертегі сыр шертеді деген тақырыпта бір жыл жұмыс істедік, марафон. Күлді ауылдардың, қаланың балабақшаларын аралап ертегілер айтты әжелер. Енді биыл соған жалғасына асыл әже байқауын өткізіп жатырмыз. Мен әжелерге риза болып отырмын. Барлығы 60 пен 70 жастың арасындағы әжелер, барлығы да жаңағы өз күштерімен, өздерінің жаңағы белсенділігімен жақсы жан жақты дайындалып келген. Әжесі немересін мақтап жатса, немересі әжесінің отбасындағы қамқорлығын әңгіме қылып айтып жатыр. Түркия елінің азаматтарыменен қазақ халқының ұлттық дәстүрін, салтын, құндылықтарын, сәби дүниеге келген кезде қандай қазақ халқының ырым-тыйымдары бар, дәстүрлері бар, осы жөнінде бірлесіп сол ғылыми жұмысқа үлес қосып жатырмыз. Қалалық әжелер алқасының бастамасымен мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің ұйымдастыруымен өткен байқау қорытындысы бойынша өзгелерден дарыланған жеңімпаздар марапатталды. Өзге де қатысушылар тұрмысқа қажетті арнайы сый-сияпаттарға ие болды. Осылайша қалаға қарасты ауылдық округтерден келген әжелер бір сахнада бас қосып, рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұлттық құндылықтарды жаңғыртып, салт-дәстүрді дәріптеді. Жандос Асемір, Тұран Түркістан.